Қазақстанды сапарла. Бұл рухани жаңғыру жобасы аясында жасалған ішкі туризм туралы танымдық телехабар. Әрбір бағдарлама кезінде түсіру тобы республиканың туристік картасында көрсетілген. Кең танымал маршруттар бойынша сапарға шығады. Алматы облысы бүгін бізді тағы да таңғалдырып көрмек, себебі дәл қазір біз ыстық сулардың жиналған жері. Я, Шонжыға бет алмақпыз. Ол жерді мыңдаған жылдар бойы шыңқұздар қорғап, өзен жағасын шаған тоғайлар қоршап тұр. Бұл ләззат денсаулық пен сұлулық аймағы. Я, құрметті көрермен, біз дәл бүгін Шонжыға бет алмақпыз. Армысыз құрметті көрермен, менің есімім үшін Болат Пазыл және Қазақстанды сапарла бағдарламасы. Кеттік. Көздері Шонжы шипажай курорттық кешеніне барар жолда түсіру тобымызбен таңғажайып жерге келдік. Бұрын Шарын өзенінің аңғарында Қытай мен шекараға жақын жерде алып шатқал пайда болған. Ұзындығы 154 километр, ал шыңдарының биіктігі 153 метрге дейін жетеді. Өздеріңіз түсініп отырғандай, әңгіме Қазақстанның туризмінің маржаны болып саналатын Шарын шатқалы туралы болмақ. Шарын шатқалына келіп жеттік. Рахмет аға. Айтсам сенбейсіздер, бірақ өзге бір әлемге түсіп кеткенде әсердемін. Теледидар арқылы мына сұлулықты толықтай жеткізу мүмкін емес. Дегенмен мен отырған мүсінді қараңыздар. Лай мен тас араласқан. Қандай керемет. Шарын шатқалының тарихы, Шарын деп аталатын аймақтың басым бөлігін Іле көлі басып жатқан кезде басталған. Көл құрғап кеткесін су артериясы Іле өзеніне барып қосылады. Уақыт өте келе су ағынының қуаты күрт өсіп, шайылатын топырақ көлемі де арта бастаған. Біртіндеп су тереңдей түседі, ал желдің күші әктасты шыңдарды жона отырып, әртүрлі бейнелерге айналдырады. Көптеген ғасырлар ішінде судың әсерінен үңгірлер мен арықтар пайда болады. Жерге төніп тұрған алып үйінділер, ертегідегі тастан жасалып ұйықтап жатқан дәулердің басына ұқсайды. Сәлден кейін оянып кететін сияқты. Шарын шатқалының шөгінде тау жыныстары сирек кездесетін табиғи ескерткіш. Шаған тоғайын жауып тұр. Бұл жерде ұлы мұзды дәуірден қалған және көне заманның қалдырған уақыт белгісі болып табылатын раритеттік Согди шаған өседі. Айрықша сиымен бүкіл әлемде қазақстандықтардан басқа тек қана солтүстік америкалықтар мақтан алады. Олардың жерінде де осындай Согди шағанының тоғайларын кездестіруге болады. Бірақ олардың өзінде кездеспейтін Азия терегі деп аталатын бір өсімдік бар. Ол біздің елімізде кездесетін тораңғы тоғай. Шарын шатқалында сүтқоректілердің 62 түрі бар, 103 түрлі құстар ұя салады және бауырмен жорғалаушылардың 25 түрі бар. Шарын жануарларын 1500 түрлі өсімдік қоршап тұрады. Оның ішінде 17-сі қызыл кітапқа енгізілген. Шарын шатқалынан кейін туристерді магниттей тартатын сарайлар алқабына баруды ұмытпаңыздар. Табиғаттың өзінен асқан сәулетші жоқ. Бұл сонда шебер сәулетшінің қолынан шыққан қайталанбайтын туынды. Ал мен қазір патша сарайларының тоғысқан жерінде жүрмін. Дәл осы жерге әлемнің түкір-түкірінен көптеген туристер мына сұлулықты өз көзімен тамашалауға келеді.
Саяхатшылардың арасында кең танымалы демалыс күнгі турлар. Олардың барлығы дерлік стандарттық жоспар бойынша өтеді. Әуелі шатқалға дейін баратын автобусты немесе жолбашысы бар машинаны таң ата күтіп, белгілі бір жерге жиналамыз. Турлардың жоспарына сарайлар алқабы, әзәзілдің тұмсығы деп аталатын шатқалдарға жаяу серуендеу міндетті түрде кіргізіледі. Демалыс күнгі турлар барып қайтуын қоса есептегенде шамамен 13 сағат уақыт алады. Алматыдан басталатын турдың бағасы жан басына шаққанда 6000 теңгеден басталады. Шарын шатқалына баратын демалыс күнгі турларды туристік қызметтерді ұсынатын кез келген сайттан оңай таба аласыздар. Сан түрлі әдемі мүсіндер, ойға қонымсыз таудың формалары. Осының бәрін көріп тұрып, мен бір ғажайыптар әлеміне түсіп кеткенде әсер алдым. Тіптен өзімді орта ғасырлық батырмын ба деп қалдым. Енді құлап кете жаздаған болмас әрине. Сарайлар алқабының ені небәрі 20-80 метр. Ал қарасаң, көз жетпейтін шарын шатқалының ұзындығы шамамен 2 шақырым. Турист 2 шақырым жерді жаяу жүріп өтіп, кескіндері кімді болса да таң қалдыратын шөгінді жыныстарды тамашалай алады. Дәл осы жерде ерте заманда көне теңіз толқындары ойнақ салған, ал оның бір шеті Алакөлден басталды, ал екінші шеті Каспий теңізіне дейін жалғасып жататын. Бүгін міне оның орнында теңіз толқындарының күшінен тастан қашалған ертегідегідей дәулердің бейнелері ғана қалған. Теңіз толық кеуіп кеткенге дейін адамзатқа ескерткіш етіп, шыңдардан көркем фигуралар жасап, олар сарайлар алқабы деген атқа ие болды. Табиғаттың құпияға толы тылсым сиқыры осы. Айтпақшы, құпияларға тоқталсақ. Туристер арасында шарын шатқалы туралы сан алуан, тіпті жан шошытатын аңыздар да аз емес. Солардың бірі түнде бұл жерде жалмауыздар адасып жүреді. Олар адам бейнесіне еніп, елді өздерінің шатқалына алдап шақырып алып, шыңырауға лақтырады. Бір таңғаларлығы жалмауыздар шатқалына баратын жол кенет тарылады да, содан шың қыздардың түсі өзгеріп, қара түске айналғандай әсер етеді. Сонымен қатар, өлдеп соққан шарынның желінен үрейіңді ұшыратын түсініксіз мистикалық шуыл пайда болады. Шатқалға алғаш келгенде-ақ мистикалық ерекшелігі мойындай бастайсың. Опырылып жатқан жердің айбынды түрі ата-бабаларымыздың әртүрлі ырымдар мен болжамдар жасауына мұрындық болған. Мысалы, адам жоғалып табылмай кетсе, жалмауыздар мен жын перілер кінәлі деп есептеген. Шарын шатқалын дозаққа апаратын жол деп атауы да тегін емес. Қызыл қара түсті шыңдар бір жағынан жолаушыны таң қалдырса, екінші жағынан қорқытады. Алдымызға келсек, шындық. Шарын шатқалының түбінде тұрып, шынында күлкіге ұқсайтын дыбысты естуге болады. Тек ол желдің өтінде тұрып, тілініп, кеуектеніп кеткен шыңдар арқылы шығып жатқан шатқалдың өз дауысы. Діттеп келгенде, миллиондаған жылда қабырға қартысында пайда болған жарылымдар, табиғи үрлемелі аспапқа айналған. Осы тектес ондаған әңгімелер бар, алайда барлығын логикалық тұрғыдан түсіндіруге болады. Шарын өзенінің ең қауіпті учаскелерінің бірі осында орналасқан. Онымен ағып түсу өте қауіпті. Арнайы құралдарсыз өзеннің басқа жағалауына жеткісі келетіндерді орқаған су ағыны тереңге батырады. Шарын шатқалында құлаққа жағымсыз сан түрлі атаулар дестейсіз. Мәселен, Мыстан кемпір мен айдаһарлардың мекені, тастар әлемі. Осының бәрі жайлы халық арасында сан түрлі қауесет әңгімелер жүреді. Мәселен, ол жаққа барған адам қайта оралмайды деп те жатады. Дегенмен оны тексеруге біздің батылымыз жетпеді. Себебі алдағы уақытта біз әлі талай бағдарламалар түсіру керекпіз. Ол тек қана жұмбақ болып қала бергендіріз. Ертегілер әлеміндегідей таулармен, қыраттармен көрісіп, танысып, таңғалдық. Енді демалуға да болады. Сондықтан да біз ыстық су көздеріне қарай бет алдық. Тән де, жан да демалу керек. Ал Шонжыда дәл ондай демалыс орындары өте көп. Және олардың әрқайсысының өзіне тән ерекшеліктер бар. Олардың арасынан менің таңдайтын жерімде бірнеше хауыз, монша және кәсіби тұрғыда массаж жасайтын маман міндетті түрде болу керек.
Шонжыдан Алматыға дейін 243 километр, Талдықорғанға дейін 346 километр. Тіпті осы жерде Қытай жағынан келетін жолды күндіз-түні көзілмей күзететін Шонжы шекара отряды орналасқан. Небәрі 30 мың тұрғыны бар Шонжы елді мекеніне қызғанышпен қарайтындар баршылық. Себебі осы ауылда жылдың кез келген мезгілінде келушілердің бойын жылытып қана қоймай, денсаулығын арттыратын ыстық радон суының көздері бар. Атақты туристік нысан орын тепкен. Біз дәл қазір Шонжыға өзіміздің жеке автокөлігімізбен барып жатырмыз. Ал егер сіз жаңа адамдармен танысып, олармен әңгіме дүкен құрғыңыз келсе, онда автобуспен барғаныңыз жөн. Мәселен, қыркүйек айының ортасынан бастап, Алматыдағы саяхат автовокзалынан арнайы автобустар күнделікті қатынайды. Ол жерде сіз шыны керек зерікпейсіз. Саяхат вокзалынан Шонжыға дейін автобустың құны 3000 теңге. Күн сайын таңғы 8-ден жолға шығады. Шонжының ыстық су көздеріне жеке көлігіңізбен небәрі 4-5 сағатта жетуге болады. Ол үшін ең алдымен Құлжа кентіне дейін жетіп алу керек. Жол бойында елді мекендер жиі орналасқандықтан ең жоғарғы жылдамдық сағатына 60 шақырымнан аспайды. Шонжыға жеткеннен кейін одан әрі Шелек ауылына қарай бағыт аласыз. Шелекке жеткесін, еш қиналмай жылдамдықты сағатына 110 шақырымға дейін арттыруға болады. Шонжыға кірер жерде дөңгелек жол қиылысын көресіз. Содан оңға қарай бұрылыңыз, 50 шақырымнан кейін діттеген жеріңізге жетесіз. Өздеріңіз қараңыздар, қандай теп-тегіс жылтырап жатқан жол. Жүріп жатқан көлік те аз. Алдымызда тек қана керемет демалыс орны. Шонжы, Алматы облысы Ұйғыр ауданының көрікті және әкімшілік орталығы. 146 жыл бұрын қазақтардың жаңа қонысы ретінде құрылып, Құлжадан Верны қаласына дейінгі керуен жолын күзетумен айналысқан. Шонжы шипажай курорттық кешенінде көптеген демалыс базалары жеткілікті. Шонжы шипажай курорттық кешеніне бару құны бір адамға күніне 3,5 мың теңгеден 15 мың теңгеге дейін жетеді. Демалыс базалары келушілерге ойын-сауықтың алуан түрін ұсынады. Олардың арасында ең бастысы денсаулықты нығайту үшін радон хауыздарында шомылу. Толып жатқан шипажайлардың ішінен қалауыңа қарай таңдаулысын іздеп табу оңайға түспейді. Біз осы өңірдегі ең ірі демалыс базаларының бірі Ұланды таңдау туралы шешім қабылдадық. Осы базаның негізгі ғимаратының аумағында таза радон суы шалпылдаған хауыз бар. Сіз радонның қандай пайдасы бар деп сұрайтын шығарсыз. Радон Менделеев кестесіндегі ең ауыр газ. Радонды денсаулықты емдеу үшін қолданудың медициналық тәсілі радонотерапия деп аталады. Радон ваннасына суға түскен кезде денсаулыққа пайдалы ғажап газ тері мен өкпе арқылы адамның организміне сіңеді. Содан кейін табиғи түрде сауығу басталады. Шонжының ыстық суы сізге емдік әсерін тигізсін десеңіз, онда суға түсер алдында кемінде бір жарым сағат бұрын тамақ ішуіңіз керек, және де судан шыққаннан кейін бірден денені сүртуге тыйым салынады. Радон адам ағзасына керемет ықпал етіп ауырғаныңды басады. Суық тиген жерлеріңді құлан таза емдеп шығарады. Радон ваннасы әсіресе қалқанша безін, қан тамырлары мен буындарды, тірек қозғалыс жүйесін, өкпе мен теріні емдеуде өте тиімді. Бала көтермей жүрген әйелдердің ағзасын емдеуде де көмегі ұшан теңіз. Радон күнделікті жұмыстан шаршап жүрген жүйкеңді тыныштандырып, стрессті жояды. Радон ванналарын қабылдау толықтай қауіпсіз болу үшін алдын ала дәрігерден кеңес алу туралы ұсыныс жасаймыз. Дәл осындай ыстық суға түсіп жүрген кезде басыңыз және жүрегіңіз әрдайым судан биікте тұру керек. Олай болмаса, сіздің жүрегіңіз қызып кетіп, екінші рет ғашықтық сезімін ешқашан бастан кеше алмайсыз. Ал сонымен қатар басыңыз да істемей қалуы мүмкін, себебі екіні екіге қоса алмайсыз. Сондықтан олай болыңыздар. Әр терапияның өз қағидалары бар. Естеріңізде болсын, радонотерапия кезінде және соңынан арақ ішу мен темекі тартуға жол бермеген жөн. Егер сіз аяқ астынан шаршағаныңызды сезсеңіз, онда жағдайыңыз жақсарғанға дейін күте тұрып, содан кейін ғана радон ваннасына шомылуға рұқсат етіледі. Суға түскесін қатты қозғалыс жасамай, жай ғана бойыңызды босатыңыз. Сонда ғана радон суының барлық күшін толықтай сезіне аласыз.
су хауыздарын сиетіндер үшін бұл нағыз жұмақ десек болады. Себебі аспан астында бұл жерде барлық саны 3 хауыз бар. Олардың айырмашылықтары бар әдене. Біріншісі, мәселен, мұна хауызда температура, судың температурасы 25 градусты құрайды. Екіншісін көрейік. Әлде су жылырақ, қателеспесем 35 градус. Енді үшіншісін қарап көрейік. Мұнда су өте қатты ыстық сияқты. 42 градус болу керек шамамен. Енді мен бұған бірден түсіп қояйын, себебі бұл суларға ақырындап үйрену керек. Сондықтан ең салқыны, яғни 25 градусқа мен шомылып көрмекпін. Бұл жерде стандарттарға сәйкес жабдықталған 35 жайлы нөмір ұсынылған. Бағасы бір адамға 8000 теңге. Стандарттық нөмірге кірісімен барлық жағдай жасалған көресіздер. Сіздерге орамал, жуынуға арналған гель, шампунь, сабын және тіс щеткасы ұсынылады. Нөмірлердің интерьері заманауи талаптарға сай душпен, әжетханамен, мұздатқышпен, салқындатқышпен, плазмалық телевизормен жабдықталған. Бір сөзбен айтқанда, ойдағыдай демалуға қажеттінің барлығы бар. Қараңыздар, мына бөлменің іші жан тыныштығын шақыратын реңдермен боялған. Оның барлығы сіз жақсылап демалу үшін және сол демалыстан ләззат алу үшін жасалған. Ал мен кешкі астың алдында кішкене болса да мызғып алайын. Өзіңізге айрықша жағдай жасалуын қаласаңыз, онда жеке, ашық және жабық хауыздары бар 7 люкс номері бар екенін естеріңізге салам. Айтпақшы, бұл жерге 15 адамнан құралған өз тобыңызбен бірге келуге болады. Қалай десек те, кешті таныс адамдарыңыздың арасында өткізгенге не жетсін? Люкс номердің құны бір адамға шаққанда 12000 теңге. Бұл жердегі номерлердің стандарттық номерлерден ерекшелігі ас дайындауға арналған арнайы орны, микротолқынды пеші, шайнегі мен ыдыс-аяғы бар. Таңғы асты Аттас кафеден таңғы 9-дан бастап 12-ге дейін іше аласыздар. Айтпақшы, отбасы балалармен бірге демалуға келген болса, олардың толыққанды демалуына барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар, демалыс базасының аймағында балалар бөлмесі де бар. Ең кішкентай қонақтарға арналған осындай арнайы ойыншықтармен жабдықталған бөлме бар. Онда арнайы сурет салуға арналған тақта, PlayStation ойнауға ыңғайлы. Мынадай отырғышқа дейін бар. Бала алтышақ қайда кетіп баратыр дейсің осындай кезде. Кешкі астан кейін демалысты жалғастыру үшін массаж жасатуға бара аласыз. Бірақ бүгін біздің жолымыз болмады. Жергілікті массаж жасаушы демалыста екен. Сондықтан мамандардың жұмыс уақытымен демалыс базасының қосымша қызметтерімен алдын ала танысып алуыңызды ұсынамыз. Айтпақшы, бұл жерде массаж жасатумен шектеліп қана қоймай, хош иісті моншаға түсуге де болады. Ал ендігі міндетім ол бастағы және денедегі артық заттардан арылу. Сондықтан да мен дәл қазір моншаға келіп отырмын. Ал бұл жердегі монша ағаштан жасалған бөшке тектес. Бұл монша қан жапырақты ағаштан жасалғандықтан ыстық бумен араласып, сіздің тыныс мүшелеріңізді толықтай ашады. Шонжа – жаңару үшін таптырмайтын орын. Осында келсеңіз, жаңа идеялар ойыңызға оралып, алға жылжуға қажетті орасан зор күш жинайсыз. Дәл осы жерде алып шын құзар алқабында күшіңіз бен қайсарлығыңызды тексере аласыз. Дәл осында ғана ендік қасиеті аса жоғары химиялық элемент – радонмен танысасыз. Бұл су хауыздары таңғы 8-ден түнгі 12-ге дейін жұмыс істейді. Көріп тұрғандарыңыздай жарық шамдар, аспан, жұлдыз және жарығай. Оның бәрі сізге тек қана романтикалық атмосфера сыйлайды. Ең соңында бұл жердегі демалыс базаларында кәсіби массаж жасаушылармен қатар сіздерді Балқарағай моншасының жан тыныштандыратын буы күтеді. Шонжы, қазақ жерінің қаймағы, өмірге деген құмарлығыңызды арттырып, деніңіз сау, көрікті және бақытты болғыңыз келе ме? Онда осында жол тартыңыз. Өмірге жаңа туғандай болып отырмын дәл қазір. Толыққанды демалыс тек қана жаз мезгілінде болады ма десем,
нағыз қызықтың бәрі күзде басталар екен. Дәл осы мезгілде шарт шатталында жақсылап серуендеп, артынан ыстық суларға келу керек екен. Сондықтан, достар, сіздер егер жақсылап демалғыларыңыз келсе, шаршағандарыңызды басу үшін дәл осы ыстық суларына келіп тұрыңыз. Сіздермен бірге болған Болат Пазыл және Қазақстанға саяхат бағдарламасы келесі жүздескенше.